Тәртіпсіздік кезінде шығынға ұшыраған кәсіпкерлердің құқығы қорғалуы тиіс. Бүгін мәжілісмендер осындай бастама көтерді. Депутат Ерік Өмірғалидің айтуынша, бұл бағыттағы жұмыстар көңіл көншітпейді. Өткені бизнесі бөлініп, қыруар қаржыдан айырылған кәсіпкерлердің ісі тоқтап тұр. Бүлікшілер тонаған мүліктің шығындарын кім қайтарары белгісіз. Жалыс көмек төтенше жағдай аяқталғанша несиелердің уақытша тоқтатылуы болатын. Енді олды аяқталды дейді депутат. Ал кәсіпкерлердің құқығын қорғауы тиіс атамекен ұлттық палатасы болса, іс жүзінде әрекет етудің орнына келтірілген шығынды есептеумен ғана шектеліп отыр деп айыптады. Ең алдымен кәсіпкерлер жағдайларын түзеп алғанша қаржы мониторинг агенттігі олардың қарызын қайтаруды уақытша 90 күнге тоқтата тұруы керек. Осынша мерзімде салықтан да босатылсын. Зардап шеккен нысандарды қалпына келтіру үшін пайызсыз қарыз берілу мәселесі қарастырылсын. Тиісті қаржын төлеуден бас тартып жатқан сақтандыру компанияларының ісімен бас прокуратура айналыссын. Мың құбылған мәлімдемесімен көптің талқысына түскен Азат Перуашевті шағын және орта бизнес өкілдерінің сөзін сөйледі. Президенттің олигархтар туралы бастамасын толық қолдаймын деген ол, кәсіпкерлерге салынатын салықтың көп дейді. Шектен тыс тексерістермен мәжбүрлі салық бизнес өкілдерін тығырыққа тіреп отыр. Олар тапқан табысын жасырып отырған жандар емес. Жеке яхта мен ұшақ алып шалқып отқанда олар емес. Сіздерге олигархтарды басқа жерден іздеу керек. Қара халықтың аударған тиын-тебенін сынағанша миллиардтап тонап жатқан ұрыларды тергейтін уақыт жетті дейді Азат Перуашев. Загоняем малый бизнес под налоговый прессинг. Құрметті салықшылар, шағын кәсіпкерлік субъектілерін тығырыққа тіреу арқылы өнімді іс қылмайсыздар. Елдегі бизнес өркендеу үшін кассалық салық салудан бас тарту керек. Оның орнына патенттік салық салу жүйесін енгізу қажет. Яғни құзырлы орын кәсіпкерсін бастар кезде оған жылдық салықтың мөлшерін есептеп береді. Соны сатып алған соң оларды сан мәрте тексермей бизнесін өркендету үшін жайына қалдыру керек.